Дәл қазір Парижде Халықаралық көрмелер бюросы бас ассамблеясының 162-ші сессиясы өтіп жатыр. Онда Қазақстан делегациясы Экспо 2017 көрмесінің нәтижесі жайлы толыққанды баяндама жасап, ауқымды шараны өткізу тәжірибесімен бөлісуде. Делегацияны Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясының басқарма төрағасы Ахметжан Есімов бастап барды. Бұдан 5 жыл бұрын дәл осы халықаралық көрмелер бюросында Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесін Астана қаласында өткізу шешімі қабылданған еді. Бүгінде бас ассамблеяның 162-ші сессиясында Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясының басқарма төрағасы Ахметжан Есімов төрткүл дүние көз тіккен көрменің сәтті өткені жайлы қорытынды баяндамасын жасады. Ол өз сөзінде көрмеге 100 мемлекет пен 7 халықаралық ұйымның қатысуын қамтамасыз ету, 2 миллионға жуық келушілерді тартып, шараны жоғары деңгейде өткізу сынды 3 міндеттің толық орындалғанын атап өтті. Ұлттық компания төрағасы шараны табысты өткізудегі халықаралық көрмелер бюросының маңызды рөлін де айта кетті. Сондай-ақ ол елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың атынан халықаралық көрмелер бюросының бас хатшысы Висенте Лоссерталеске 2-ші дәрежелі достық орденін табыстады. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев өзінің жарлығыменен халықаралық бюролар халықаралық көрме бюросының басшысын Лоссерталес мырзаны достық орденімен марапаттады. Ол кісі және жалпы халықаралық көрме бюросы дайындық кезінде және экспоны өткізу кезінде бізге көп көмек көрсетті. Қазір ғана бюро басшыларымен кездестік. Президенті, бірінші орынбасары, бас секретардың барлығының айтқаны және де осы жердегі комиссарлар, көптеген мемлекеттердің бізге қатысқан өкілдері біздің көрме өте жоғары деңгейде өткенін атап өтуде. Сонымен елорда төріндегі экспоға 115 ел мен 22 халықаралық ұйым қатысты, ал келушілер саны жоспарланған межеден 2 есе асып түсіп, 4 миллионға жетті. Тек қазақстандық Нұр-Әлем павильонының өзін 1 миллион 300 мың адам көрген, шетел қонақтары әлемнің әр түкпіріндегі 187 мемлекеттен келген. Қазақстан республикасының президентіне үлкен рахмет. Біз үшін бұл үлкен құрмет. Бұл ұзақ жылдар бойғы экспомен тығыз серіктестік қарым-қатынастың жемісті нәтижесі ғана емес, президент және Қазақстан үкіметімен орнатқан бекем байланыстың көрсеткіші. Біздің берік достығымыздың айғағы. Осындай құрмет көрсеткендеріңіз үшін алғыс айтамыз. Бұл халықаралық көрмелер бюросы мен Қазақстанның ынтымақтастығындағы жаңа тараудың бастауы. Экспо халықаралық көрмесінің қорытынды есебінде шараны өткізудің экономикалық әсері жайлы да айтылды. Дайындық және көрме барысында жалпы ішкі өнімнің өсімі 4-3% артқан. Тауар өндіру 70%, туристік қызметтерге сұраныс 80% көбейген. Енді көрменің бірегей ғимараттары сақталып қалады. Экспоның орнында қаржы, білім және туристік орталықтар бой түзейді. Ал халықаралық көрмелер бюросы бүгінгі сессияда Экспо 2022 халықаралық мамандандырылған көрмесінің қай мемлекетте және қайсы қалада өтетінін мәлімдейді. Үміткерлер қатарында Польша, Америка Құрама Штаттары және Аргентина елдері бар. Жансұлу Дүйсенәлі, Жанат Эрнс, Хабар 24, Франция.